Қазақ халқының мәдени мұрасы бүгінге дейін беймәлім болып келген халық әндерімен, күйлерімен тоқты. Моңғолияның Баян-Өлгей аймағының Шалғай ауылдарына барған зерттеушілер құрамында Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясының ұстаздары мен студенттері болды. Экспедиция нәтижелерін тілшіміз Дана Бақтығали біліп қайтты. Соңғы кездері еліміздің танымал әншілері орындап жүрген Жорғатай, Кермауайдай, Балапан, Қаз әндері халық арасында кеңінен тарағаны белгілі. Моңғолия қазақтарынан жазылып алынған бұл әндер табиғилығымен, ұлттық нақышымен тыңдармандардың жүрегінен ерекше орын алды. Баян-Өлгей аймағына бірнеше жыл қатарынан экспедицияны бастап барып жүрген профессор Қайырғазы Төленнің айтуынша, қазақтың қаймағы бұзылмаған ортада мұндай туындылар жетіп артылады. Тіпті барған кезде өзіміздің жаңағы студенттері таңғалып отырды. Ойын ба жаңағыларын кім үйретті деп сұрап, сонда оларды немен әлгі атасынан сол ертең өзі жеті атасынан бар келе жатыр, көрдің ба, сабақтасып келе жатқан осы уақытқа дейін. Ғалым бұдан бұрын домбыраға арналған күйлерді жинап баспадан шығарған еді. Биыл сыбызғымен орындалатын күйлер мен дәстүрлі әндерге ден қойыпты. Ал сыбызғыда орындалатын күйлер біздің дәуірімізге дейін сақталмағанын, сондай-ақ қазіргі орындаушылар шеберлігін ұштап репертуарын байыту мақсатында Башқұртстанға баратынын ескерсек, экспедицияның қаншалықты маңызды іспен айналысқанын түсінеміз. Бұлардың орындауында жаңа сыбызғы күйлер, жаңа сыбызғы үш тесікті. Олар мүмкіншілігі қазіргі біздің әуіру сыбызғыларын қарағанда кішкене аздау, шектеулі. Бірақ сол үш тесікті сыбызғыда жаңа орындалған күйлер, мысалы айтып отырып, Божағаның жүрісі дегенде, сол нені сыбызғыда жаңа жүрістерін бәрін қолдана біледі. Ең қызығы жаңағы. Байқаңыз ба? Болмаса жаңағы Ертіс толқыны. Экспедиция мүшелері әсіресе моңғолиялық қандастарымыздың суырып салма қабілетіне қайран қалған. Бірі орындаған күйді, екіншісі мың құбылтып, түрлендіргенде тамырымыздан қаншалықты алыстағанымызға көзіміз жетті, дейді профессор. 20-дан астам ән және соншалықты сыбызғы күйлерін жазып алған ғалымдар енді бұл құнды дүниелерді нотаға түсіріп баспа бетіне шығармақ. Демеуші табылса, жинақты үн таспамен толықтыруда жоспарда бар. Дана Бақтығали, Дархан Айтқазин, Алматы.